Ұлттық жоба жемісі кәсіпкерлікті дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған бағдарламасы аясында Ұйғыр ауданында 511 адам тұрақты жұмысқа орналасты. Бұл тек биылғы жыл басынан бергі көрсеткіш. Жергілікті азаматтарды жұмыспен қамтудың белсенді шаралары қалай жүзеге асырылып жатыр, әрі қандай бағыттар бойынша, толықтырып тілшіміз тарқатсын. Күміс жаспен нәсіп тапты. 62 жастағы Керім Ахун Мұхтаров та мемлекеттік бағдарлама жемісін көріп отыр. Жоғары білімді азамат, өз ісінің шебері. Ұзақ жыл Алматыдағы ірі зауыттарда еңбек еткен. Кейін туған жерге оралып, 2 жыл тұрақты жұмыс таппай жүреді. Оның үстіне зейнет жасына жақындаған соң еш жер жұмыс қалмайтын. Маған бір жұмыс болса деп жолып тұрушы едім өзі. Осы рет барғанда, осы апрель айында, жұмыспен қамту орталығындағылар айтты, осындай жаңа программа күміс жастағыларға зейнет алды осындай немен деп не қойды. Қуандық. Қуанып, әрине бізге ұнады. Сонымен бұлар осы Ашимпен сөйлесіп, механический цех бар деп осымен. Осы сол жерге соның себебімен кеп қалдық. Жалақым 182 мың. Жақсы. 50-50 ғой. Сол жақсы, қуандым. Рахмет айтқым келеді осы қамқорлық жасап атқанына біздің үкіметтікке. Ашимовқа да міне рахмет, осында бір вакансия беріп. Кәсіби маман металл цехында темір бұйымдарының сапасына қарайды. Жасалуына қажетті нұсқау беріп, тапсырысты дер кезінде орындауға үлес қосып жүр. Бір жыл білгенін үйретсе, келер жылы зейнетке шығады. Қарадала өлкесі ауыл шаруашылықта туризм даймақ. 63 мыңдай халық тұрса, соның 4 мыңнан астамы жеке кәсіпкер. Оның 54-ті ыстық судан нәсібін көріп отыр. Қоспырды ірі құс фабрикасы, жылы жай, бау-бақша шаруашылықтары бар. Сәйкесінше жұмыссыздық деңгейі төмен. Жай жүргендер 1,5-2 мыңдай. Олардың өзі елдегі еңбек бағдарламасының жаңа бағыттарымен жұмысқа тартылуда. Алғашқы жұмыс орны дегеніміз жаңа мамандар, жаңадан жас мамандар, жаңадан бітіріп келген оқу орындарын 17 адамды жұмысқа жібердік. Өз жаңа жұмыс орындарында қазір жұмыстарымыз істеп жатыр. Күміс жас бойынша 15 адам жоспар болатын, қазір 15 адамды жұмыстарына орналастырдық. Ұрпақтар келісім шарты бойынша 3 адамды жіберу жоспарланған болатын, қазіргі таңда 2 адам жұмысқа жіберілді, бір адамның енді осы айда күтіп отырмыз, ол да оқуын бітіріп келсе жібереміз. Еңбекпен қамту бағдарламасына 511 адам тартылды. Аймақта 2021 жылы еңбек бағдарламасына 2308 жұмыссыз азамат тартылды. Оның 1300-і тұрақты жұмыс орындарына орналастырылса, 56-сы әлеуметтік жұмыс орындарында еңбек етеді. 49 азамат жастар практикасынан өтуде, 865 адам қоғамдық жұмысқа, 29 жұмыссыз қысқа мерзімде кәсіптік оқуға жіберілді. Жазира Исаева, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.